Сәлем құрметті көрермендер, ағылшын сабақтары арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі біздің сабақта букпен жалғастырады. Мына жерде page number 30 беттегі progress review unit number 3 қайталау сабағы барлық өтілген тақырыптардың қайталау сабағы болып табылады. Үшінші тарамдағы, бұл жерде енді бізде бетте 4 түрлі тапсырма берген, әр тақырыпқа байланысты. Бірінші тақырыпта exercise number 1, бұл жерде vocabulary animals, яғни тек қана сөздікті өткенбіз кезінде сол сөздікке байланысты жануарлардың түрлері. The first, мысалға бұл жерде сызықшаның орнына біз өткен жануарлардың түрін жазуымыз керек, және де бас әріппен бастап беріп қойған, бірінші әріппен. Окей, ал бастап кетеміз. The first, whale is a big animal. It lives in the sea. Бұл жерде не үшін whale болады? Себебі бұл жерде үлкен жануардың түрі болып табылады. Кит дейді, және де ол теңізде өмір сүреді. How many legs has a spider got? Не үшін spider дедік? Себебі бұл жерде 8 деп 8 аяғын, қанша аяғы бар дегенде жауабы 8, 8 деген. Ал дәл солай етіп аударып сіздер орындайсыздар. Үшінші, a chameleon is amazing, it changes color. Үшіншісі chameleon болады. Төртіншісі, an owl hunts small animals, it flies in the sky. The first, төртіншісі болады owl. The fifth, a snake hasn't got any legs. Sometimes it's dangerous. Бесіншісі snake, жылан, яғни. Алтыншысы, what is big and gray with a long nose? An elephant. Піл, an elephant. Жетіншісі, my parrot is a clever bird. It says hello. Бұл жерде parrot болады, тоты құс. The last one, there is a beautiful red and yellow butterfly on that flower. Бұл жерде butterfly, көбелек болады екен. Okay, next exercise number 2. Бұл жерде red list, қызыл кітапқа енген жануарларды айтылған. Алдыңғы тақырыпта судағы, соның ішіндегі, яғни көмекші сөздер, яғни етістіктер болып табылады. Соларды мінекей орын-орнына қоюымыз керек. Бұл жерде біріншісінде былай деген, does this factory make a lot of, не болады? Мына жердегілер, actions, әрқайсысын аударып шығаты болсақ, actions, іс-әрекеттер, pollution, ластану, лас, approximately, шамамен, примерно дейді ғой орысша, protect, қорғау, attack, шабуыл жасау, accident, кездейсоқ жағдайда деген мағынада берген. Окей, бұл жерде екінші тапсырмада does this factory make a lot of pollution болады. Pollution, яғни ластану. Сол зауыт көптеген ластарды шығара ма, ласты ауаларды шығара ма деп сұрақ қойып тұр. Окей, next. Do crocodiles attack and kill people? Қолтырауын адамдарға шабуыл жасап өлтіре ме? Яғни, әрине біз attack деп қоямыз. Келесі, people's actions a problem for animals. Бұл жерде actions деп қойдық. Не үшін? Себебі бұл жерде адамдардың іс-әрекеті actions, яғни жануарлар үшін ол проблема бола ма деп тұр. Төртінші, are there a lot of bad accidents on the road here? Осындағы жолдар дейді, көптеген жаман кездейсоқ жаман оқиғалар бола ма дейді. Несчастный случай оқиғалар деген мағындағы бұл жерде. Сол үшін accident қойдық. Келесі 5. Do you want to help protect tigers? Сен көмектесесің бе жолбарыстардың қорғауына дейді. Яғни оларды қорғап біз тізімге ілеміз деген мағында. Бұл жерде яғни сызықшаның орнына protect болады. Соңғысы, are there approximately 30 students in every class in this school? Бұл жерде
осы мектепте әр класста шамамен 30 шақты студенттер бар ма деп сұрап тұр бұл жерде. Сонда approximately болады. Okay, next exercise number 3. Бұл жерде present continuous and affirmative and negative. Оны кезінде өткенбіз. Біз әне мына берілген шашыраңқы бөлшек сөздерден не істейміз? Present continuous жағына қойып шығады екенбіз. Ол қалай болады? Ол былай болады. Неке? We are watching a DVD about animals. They are not protecting tigers. I'm feeding my 2 dogs. The bear is hunting in the mountains. She is not swimming in the river. I'm not hiding in the tree. Мінеке барлығын көмекші етістігімен бұл жерде негізгі етістікке біз ing жұрнағын жалғаймыз. Соларды орындап шықтық. So next exercise number 4, our last exercise. Бұл жерде соңғы тақырыпта біз кезінде verbs тақырыбына өткенбіз, яғни жан жануарлардың істеген іс-әрекеттеріндегі жаңағы етістік түріндегі берілген соларды мінекей мынау тест түрінде берген екен, соны орындаймыз, иә. Біріншісінде that rabbit is a big hole. Сол жаңағы rabbit қоян не істеп жатыр? Бір нәрсе істеп жатыр. Үлкен hole дегеніміз как бы жердегі қазып жатқан үлкен ұясы деген мағынада ғой бұл жерде. Яғни сол кезде мынау building деген соғу, қалау, digging деген қазу, chasing дегеніміз артынан қуалау, және де hunting дегеніміз аңаулау. Сол кезде мінекей балалар бізде біріншісі бізде digging болады. Digging. Мінекей екінші the falcon is feeding болады. Its babies with insects. Бұл жерде сұңқар деген сөз ғой, сокол. Сұңқар өзінің балаларын жәндіктермен не істеп жатыр? Feeding, тамақтандырып жатыр. Сол үшін мен C нұсқасын алдым, feeding болады. Үшінші, the bear wants to eat. Аю тамақ жегісі келіп жатыр. It's hunting that rabbit. Ол сол жаңағы қоянды аңаулап жатыр, қоянды іздеп деген мағынада ғой. Сол кезде бізде hunting мінекей A нұсқасы болады. Келесі бізде төртіншісі those animals are building a new home. Сол жануарлар өздерінің жаңа үйлерін соғып жатыр. Яғни бұл жерде қай нұсқа? Бізде D нұсқасы building болады. Окей, соңғысы бесіншісі the frog is hungry. Құрбақа қарны аш. It's eating some food. Яғни ол өзінің тағамын жеп жатыр. Бұл жерде eating болады, C нұсқасы. Ал балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақты өткізе алмас үшін мені арнама міндетті түрде жазылып, және де қоңырау шоты басуды ұмытпаңыздар. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазыңыздар. Жақсы, олай болса, сау болыңыздар. Келесі сабақта көріскенше.